Assalamu alaikum, kımbatlı körermen. Bersen ber, bermesen koy baspananda, sonda da tastamayımın aslanamda. Kasım Amanjoloptun osı bir şumağı әлі күнге дейін күн тәртібінен түспеген. Қалаларда шаруа дөңгелетіп, нәпақа айырып жүргендер арасында жеке пәтерге қол жеткізе алмай, жалдамалы баспанаға таңылғандар қаншама. Олардың көбі үй иесімен ауызша келісе салады. Ал бұл заңды ма? Біз бүгінгі бағдарламада осы жағын айтамыз. Негізінен пәтер ұсынушылар үшін жыл сайын айыппұл төлегенше салық аударып отырған тиімді. Ол үшін жеке кәсіпкер ретінде тіркелу керек. Ал салықтың мөлшері табысына қарай төленеді. Заң бойынша жеке кәсіпкер ретінде тіркелмей-ақ пәтерді жалға беруге де болады. Оның екі жолы бар. Біреуі жеке табыс салығының декларациясы, екіншісі бірыңғай жиынтық төлемі. Баспананы заңды түрде жалға берудің бірнеше артық тұсы бар. Біріншіден зейнетақы жарналары аударылып тұрады. Екіншіден әлеуметтік және медициналық сақтандыру жүйесіне қатысуға мүмкіндік бар. Яғни қажетті ем-домды тегін алуға болады. Ал табысты жасыру және салықтан жалтару әрекеттері үшін жаза қарастырылған. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 463-ші бабы бойынша жеке тұлғаларға 15 айлық есептік көрсеткіш 45.945 теңге көлемінде айыппұл салынады. Тәртіп бұзушылық бір жылдың ішінде қайталанса, айыппұлдың көлемі 2 есеге өседі. Тапқан табыстың бәрі тәркіленеді. Жалға берілетін пәтерде құқық бұзушылық орын алған кезде полиция қызметкерлері бірінші кезекте оған қатысушылардың жеке басын анықтап тексереді. Тексеру барысында жалға берілген пәтерде құқық бұзушы тіркеуден өтпей тұруы белгілі болған жағдайда Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 492-ші бабымен жауапкершілікке тартылады. Сондай-ақ оны жалға берген пәтер иесіне қатысты жалдап алушыны тіркеуге қоймаған үшін әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 493-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама жазылып, мемлекеттік кірістер департаментіне пәтердің жалға тапсырылып жатқаны туралы хабарлама жолданады. Тұрғын үйді жалдау келісімшарты жазбаша түрде жасалады. Егер жалға беруші жалдап алушыға аренда ақысын көбейтуді міндеттесе, мұндай өзгеріс келісімшартта белгіленген тәртіппен ғана жүзеге асырылуы мүмкін. Егер шартта көрсетілмесе, немесе жасырын өзгертілген болса, мәселелер сот тәртібімен шешілуі тиіс. Бір жылдан артық ұзақ мерзімге жалға берушілер үшін айтайық. Сіздің үйіңіз бос болмауы үшін пәтер аялдамаға, балабақша мен мектепке жақын болуы керек. Жарнамада сіз балалы, ерлі зайыптыларға деген секілді кімге үйді жалға беретіндігіңізді көрсетіңіз. Үш бөлмелі пәтерлерді жалға беру ең қиын. Егер ол ұзақ уақыт бос тұрса, онда жөнді жұмыстарын жүргізіп, жеке бөлме күйінде тапсырыңыз. Әсіресе студенттер пәтерді жалға алуға мүмкіндігі бола бермейді. Ал бір бөлме олар үшін қол жетімді. Ал қысқа мерзімге жалға беру бизнесі қарапайым деп айтуға болмайды. Ұзақ мерзімді жалдау кезінде тұрақты айлық табыс түсіріп тұрады. Ал қысқа мерзімді жағдайда күн сайын жаңа клиенттерді табу керек. Пәтер келісім шартсыз жалға беріліп, тараптар арасында түсінбеушілік немесе құқық бұзушылық орын алып жатқан жағдайда өзара келіссөздер жолын таппаса, тараптар азаматтық сотқа жүгінуге құқылы. Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкес жалға беруші мен жалға алушы арасында құқықтық қарым-қатынастар шартпен белгіленеді. Шартта жалға беруші мен жалға алушы арасында құқықтары мен міндеттері көрсетілген. Бұл жерде пәтерді қабылдау актісі арқылы алуды ұмытпау қажет. Жалға алушылар үшін ескертпе. Ең алдымен әр түрлі мәселелер туындамас үшін осы пәтердің құжаттарымен танысу керек. Пәтер иесінің жеке куәлігін тексеріңіз, себебі бұл кісінің осы пәтерді жалға беруге құқығы бар екеніне көзіңізді жеткізіңіз. Жалдау шартымен танысыңыз. Жалға беруші және алушының мәліметтері, мекенжайы, пәтер көлемін қараңыз. Тараптардың міндеттеріне назар аударыңыз. Мысалы, үйдің тұрмыстық қызметін, жөндеулерді кім төлейді деген секілді мәселелерді шешіп алыңыз. Жалдау ақысының сомасы мен төлеу уақыты. Мысалы, айына немесе 90-ына бір рет төлейсіз бе? Шартыңыз қай уақытқа дейін созылады? Шарттың қосымшасында пәтерді ішкі мүліктің тізімі болады. Соны қарап алыңыз. Тұрғын үйді жалға алу мәселелері бойынша заң кеңесін алу үшін сіз 119 нөмір бойынша Әділет министрлігінің тәулік бойы тегін құқықтық ақпараттық қызметіне, сондай-ақ өңірлік адвокаттар алқалары мен заң консультанттары палаталарына жүгіне аласыз. Жалпы жылжымайтын мүлік тиімді кәсіп.
Ал уақытша жалғалуу азаматтарға пәтер алғанша ыңғайлы орын болуы мүмкін. Бірақ мұндай әрекеттердің бәрі заңды болғаны дұрыс. Әр шаңыраққа амандық.